Армысыз асыл қазына бағдарламасының көрермені қазақта ата-әжесінің тәрбиесін көрген бала өзгеше болады. Өйткені үлкендерінің жанында жүріп, олардың өнегелі әңгімесін тыңдап, өскен баланың сана-сезімі басқалардан ерекше болып қалыптасады дегенді жиі естиміз. Сондықтан болар әжелерімізді таптырмас тәрбие мектебі деп жатамыз. Тіптен көптеген ата-ана баланың бойына ұлттық салт-дәстүр мен құндылықтарды сіңіруді де осы әжелеріне сеніп тапсырған. Ал бүгінгі қазақ қоғамында бала тәрбиесіндегі әженің рөлі қандай? Оны осы бағдарламаның барысында білеміз. Дәулет, қайырлы күн, дұрыс айтасың. Заманымыздың заңғар жазушысы Мұхтар Әуезов, ел болам десең бесігіңді түзетіп жай айтпаса керек. Ұлттық тәрбиенің көзі отбасы, ал осы отбасындағы тәрбиенің ұйытқысы да әдетте әжелер болған. Ауылда ақсақалы билесе, отбасындағы тәрбиеге әжелер жауапты болған десеп. Ендеше бүгінгі асыл қазына интеллектуалды сайысымызға ардақты әжелеріміз келіп отыр. Қош келіпсіздер студияда. Әр қазақ баласының білімді болғанын қалайтын мен Дәулет Төлеутайұлы және де жасанды интеллект тележүргізуші Асыл. Армысыздар асыл әжелер мен қымбатты біздің көрермен. Ал асыл амандық саулықты сұрастық, енді ардақты әжелерімізбен өзің таныстырып өтсен. Біздің ойынға кімдер келіп отыр? Егеухан Мұхамәди қызы, ақын, құрмет орденінің егері, мәдениет қайраткері, алтын алқалы ана, қол өнер шебері, киіз үй жабдығын сырмақ түске естігеді. Екінші разрядты шахматшы. Мәссаған. Егеухан ханым, апа, әже, енді біздің ойынымызға қош келдіңіз. Жасыңызды да көрермендерге айтып өтейін. 80-нің сеңгіріне шыққан әжесіз. Мына жерде екінші разрядты шахматшы деп қалды. Шахматтың мынандай жасқа келген кезде пайдасы қандай екен? Қош көрдік көрермен, қош көрдік қарақтарым. Шахматтың пайдасы, мына қазағымыз айтады, ойланбаған мый сасиды, қозғалмаған су сасиды дейді. Сондықтан мен енді 16 жасымнан бастап айтысқан адам, 20 жасымдан бастап жазба әдебиетімен шұғылданғам. Екі өнерді де қатар алып жүрдім, қазақ өнерінде, қазақтың қол өнерінде қоса алып жүрдім. Сол деңгейде чарчай қалған кезде ара-тұра чақмет ойнадым. Сол чақметтен енді үйді ойнап, ауылды ойнап, онан енді басқа дәрежелі чақматтың бәсекесі өткен орындарды ойнап, жоғарғы орындарда. Содан мемлекеттік екінші дәрежелі чақметші атағын алдым. Қазір де чарчағанда немерелеріммен чақмет ойнайым, келе қалған қонақпен чақмет ойнайым, кейде жеңіліп қалам, кейде теңбұқ балам деген сияқылды әртүрлі. Есте сақтау қабілетке қалай әсерін тигізеді? Енді ол еске сақтау қабілетіне негізі пайдасы бар сияқты, бірақ әгі таң атпайын десе де күн қоймайды деген сияқты. Енді мына 80-нің сеңгіріне шығып, асып бара жатырмыз ол сеңгірден. Сол кездерде кішкене аздап, енді кішкене ұмытып қалатын жайлар болады екен. Ол енді табиғи заңдылық па деп ойлайсың бір жағынан. Міне, құрметті көрермендер, бүгінгі ойыншыларымыз осал емес секілді. Екінші ойыншымыз кім болды? Төлеубике Мыңжасарова, мұғалім, бар ғұмырын білім саласына арнаған ардақты ұстаз. Құрмет орденінің егері Абай мен Мұқағалиді сүйіп оқиды, поэзияны жақсы көреді. Бәрекелді Төлеубике хан, әже, ойынымызға қош келдіңіз. Енді қай салада, мынау педагогика саласы деді ғой, нақтырақ қай пәннің мұғалімі болдыңыз? Мен бастауыш сыныптың ұстазы болдым. Яғни мектепке келген бала сол әліппені үйретіп. Кішкентай үкілеген елдің үміттерін балабақшадан шығып, үйлерінде тәрбие беріп, жаңа әженің мектебінен өтіп, одан мектепке алып келгенде бастарынан сипап, қош келдің деп әліппені қолына ұстатып, бірімен бірінші сыныптан бастап төртінші сыныпқа дейін оқытып, әдемілеп тұрып, ұзатылған қыздай қылып, орта буынға шығарып салып жүрген ұстаз болдым. 40 жыл Астанада. Астана қаласында Жамбыл Жабаев атындағы 115 жылық тарихы бар, үлкен білім ордасы бар, жалғыз қазақ мектебі болған Селинаградтың, Ақмоланың сол мектепте 40 жылдан ұстаз болдым. Бәрекелді,
ұстазы жақсының ұстамы жақсы дейді біздің қазағымыз. Сізді көріп отырған сол оқушылар бүгінде міне еліміздің әр аймағында еліміздің өсуіне, гүлденуіне өзінің үлесін қосып жүргеніне ешқандай күмәнім жоқ. Келесі біздің ойыншымыз кім болды? Асыл? Рауза Өтелова, педагог-психолог. 22 жыл табан аудармай бала бақшада еңбек еткен. Елордаға қоныс аударғалы қоғамдық бірлестік құрып, салт-дәстүрді дәріптеп жүр. Негізі Асылдың таппайтыны жоқ. Құжат бойынша сіз Рауза деп тұрсыз, әріптестеріңіз, айналаңыздағы жақын туыстарыңыз, балашаға Раушан деп айтады екен, иә, солай ғой? Иә, иә. Енді бүгінгі ойында Рауза дейміз бе, әлде Раушан дейміз бе сіз? Раушан дей беріңіз. Раушан дей берейін, жақсы. Сізді де міне Асыл әріптесім педагог деп таныстырып жатыр, яғни балабақша саласында ғой, солай ғой? Дәулет, мен бүйірге келген себебім, сіздер үлкен қазынаның ашып тұрсыздар. Сіздер мына мақал мәтелдер, сіздер дән сеуіп отырсыздар. А біз мына жай қарапайым мына әжелер, біз сол сіздер сепкен дәндеріңізді, біз соны өсіруіміз керек. Біз амал істерімізбен соны халыққа жеткізу мына ата салт-дәстүрді. Мақал мәтелдер мына қазағымыздың қағидасы ғой. Ол көне сөздер, бір мақалда қаншама мағына жатыр. Сол мына сіздер жаңағы жарыққа шығарып отырсыздар. Ал енді соны бақтырдыңызды, ені соны өсіріп, жеткізіп, халықпен жұмыс істеуіне біз сияқты әжелерде, деп ойлаймын. Бәрекелді. Міне, бүгінгі күннің әжелері осындай болу керек. Міне, керемет қуанып отырмын, мына сіздердің жобаларыңызға, бағдарламаңызға сондай ризашылықпен келдім. Міне, керісінше, біз сіздердің ойынға келгендеріңізге қуанып отырмыз. Жастарыңыз міне 80, 70, 60-та болса да, мен өзімнің сіздерге немере болып келетін шығармын, басымды иемін. Сондықтан өте сол асыл қазынамызды дәріптейтін керемет ойын болары сөзсіз. Біздің тұрақты сарапшымыз міне Төлеу апамыз біздің, мен осы уақытқа дейін Төлеу ханым дейтін едім. Бүгінгі бағдарламада сізді апа десем де болады ғой, себебі сізде немере бағып, тіпті ертегі әжемнің ертегілері деген кітаптың авторысыз, лингвист, филолог, міне жарты ғасырлық ғұмырын осы тіл саласына арнаған Төлеу Аймағанбетова отыр. Төлеу ханым, көңіл күйіңіз қалай? Міне, ойыншыларымыз. Біздің бағдарламамызға демеу жасап, өздері келіп, барша халыққа солардың көзінше бізге қолдау көрсетіп отқан осы әжелерге ризашылығымыз зор. Сондықтан әжелер, қадамдарыңыз құтты болсын, қуаныштымыз. Мынау көрермендерге, бізді қарап отырған жастарға үлгі болып жүргендеріңіз үлкен ғанибет. Сәттілік. Ал сәттілік серіктеріңіз болсын. Біздің ойын 4 кезеңнен тұрады. Әр кезеңнің өз атауы бар. Қай кезең болмасын, сіздер батырманы басып жауап берулеріңіз керек. Барлық сұрақтар бір ұпаймен есептелетінді ескерткім келеді. Олай болса, бірінші айналым кім ұшқыр? Кім ұшқыр айналымы шарты мынадай. Экранда әріптердің орны ауыстырылған сөз беріледі. Соларды орын-орнына қойып, дұрыс сөзді табу керек. Бірінші болып тапқан әжеге бір ұпай, әрі қарай сол сөзге қатысы бар мақал мәтел айтамыз. Мақал мәтел неғұрлым көп болса, ұпайыңызды соғұрлым көбейет. Әр мақалға бір ұпай берілетінін ескерткім келеді. Ал асыл әріптесі міне сіздерге мынандай сөзді жасырған екен. Қандай сөз болуы мүмкін? Неге ұхан апа? Аталы құл. Ау? Аталы құл. Аталы құл емес, алт әріп. Раушан хан. Құлата. Тұлға. Тұлға емес, соған жақын. Осы әлт әріптің жиынтығынан бір сөз шығу керек. О әрпінен басталады. О. О. Ұлағат. Ұлағат. Ай, міне Төлеубике ханым. Ұлағат. Ұлағат. Бір ұпай сізде. Енді қараңыздар, осы ұлағат сөзімен байланысты мақал мәтелдер айтамыз. Төлеу ханым, синонимді сөздері қандай болады? Әрине. Ұлағаттылық туралы, одан кейін ұстаз туралы, данышпандық туралы, кемеңгерлік туралы, даналық туралы мақалдарды айтуларыңыз керек. Тәлім тәрбиені де қоссақ болады ғой? Иә, болады. Тәлім, тәрбие,
ол да кіреді. Олай болса, сіздердің еншілеріңізге бір минут уақыт бар, мақал мәтел жазайық. Және де қайталанып кеткен мақал мәтелдерді қабылдамаймыз, рет-ретімен сұрап отырамыз. Бір минут сіздерде. Төлеухан, Бауыржан Момышұлы айтқан екен ғой, мынау ертегі айтпайтын әжелерден қорқам деп. Міне қазір 21-ші ғасырдың 21-ші жылы. Әлі күнге дейін сол ертегі айтпайтын әжелер көбейіп жатқан сияқты осы кезге. Қалай ойлайсыз? Дұрыс айтасың, Дәулет, иә. Енді бір жағынан қарап отырсақ, қазіргі әжелер өте белсенді. Әлі де болса, мысал үшін, қатардан қалмай жұмыс істеп жатыр. Міне, оны бір көрінісі, мына Раушан әжеңіз, мына алдыңызда отырған, мына мен дегендей. Кейде мен өзімнің немерелерімнің алдында өзімді бір түрлі кінәлі сезініп жүрім. Ойпырмай, сендерге бір жөндізу көңілді бөле алмадым ау. Мына қоғамның жұмысыменен жүрім, көпшіліктің жұмысыменен жүрім деп. Бірақ соны енді сол ақталу үшін бе, оның ішінде жаңағы өзіңіз айтпақшы, мына Бауыржан Момышұлының сөзі маған түрткі болды. Сосын тым құрғанда осы балаларыма ертегі жазайын деп, ертегі жазуға кірістім. Соның бір топтамасы шықты, келесілері дайындалып жатыр. Ал енді мына басқа жерлерге келетін болсақ, иә, әжелік парызын адал өтеп жатқанда әжелер бар. Ал белсенді әжелеріміз уақыт аяқталды. Бірінші бізде Төлеубике әжеміз бастайды. Алғашқы мақалыңыз. Үлгі өнеге үлкеннен. Үлгі өнеге. Тәлім тәрбиені қабылдау баладан деп өзім құрадым солай. Енді Дәулет, мына жерде тағы бір не қосымша сөз айтып кетейін. Біз өткен жолғы ойындарда міндетті түрде мақал айт, міндетті түрде халықтың қазынасынан мысал келтір деп талап қойған едік. Ал енді мына кісілер қазақта тағы мақал бар, е, қарты бар үй, қазыналы үй дейді. Сондықтан мына кісілердің аузынан шыққан бір ауыз сөз мақал мәтелге тән. Сондықтан мен қабылдағым кеп отыр Төлеубикенің жауабын. Бір ұпай сізде. Раушан ханым. Гүл өсе жердің көркі, қыз өсе елдің көркі. Ұлын яға, қызын қияға дейді қазақ данышпан. Сол. Иә, мен бұл нені мақалды, Раушанның мақалын қабыл аламын. Өйткені жаңағы ұлағатты ортадан шықса, жақсы көргенді отбасынан шықса, ол әрине ол қыз ұшқанда ұядағы көргенін барған жерінде жасайды. Иә, сондықтан бір ұпайымызды береміз сізге. Егеухан апа, мақал мәтел сізден. Атадан ақыл, данадан нақыл. Керемет. Керемет. Көрдіңіз бе? Тамаша. Бір ұпай сізге. Төлеубике әже. Білімді мыңды жығар, білекті бірді жығар. Жақсы, қабылдайық. Қабылдаймыз. Раушан апа. Атасы бар үйдің мерекесі бар. Анасы бар үйдің берекесі бар. Қабылдаймыз ба? Yeah, қабылдаймыз. Бір ұпай. Егеухан апа. Анасын көріп қызын ал, аяғын көріп асын іш. Керемет. Керемет. Бір ұпай сізде. Ақылы көпті дау алмайды, досы көпті жау алмайды. Қабылдаймыз. Раушан апа. Есіңізге түспей тұр ма? Есіңізге түспесе осы екі ұпаймен тоқтата тұрасыз бірінші айналымда. Кезек бізде. Егеухан апа сізде. Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы. Жақсы қабылдана. Бәрекелді. Бір ұпай сізде. Төлеубике апа. Ата асқар тау, ана ағып жатқан бұлақ, бала жағасындағы құрақ. Мен ұлағат атадан, анадан ғой деп солай. Е, дұрыс, қабылдана. Қабылдаймыз. Бір ұпай. Жақсы мақал. Егеухан апа, кезек сізге келді. Алдыңғы балаңды тәрбиелесең, соңғысына қысылмайсың. Дұрыс, қабылдайсың. Тәрбиелесің, соңғысына қысылмайсың. Ағаға көріп не сөр ғой, ағаны көріп не сөр. Қабылдаймыз. Бір ұпай. Қабылдаймыз. Төлеубике апа. Бізден де бір сөз қалу керек қой. Дұрыс. Үлкеннен алар ұлағат, ол кісіден тараған жұрағат. Қабылдаймыз ал. Бір ұпай сізде. Жаңа айттық қой, сіздердің ауыздарыңыздан шыққан сөз ол да бір керемет ұлағат сөздер. Қабылданады. Егеухан апа, мақал сізде кезек. Есік алдында
төбесі болса, ерттеп қойған атпен тен, үйде қария болса, жазық қойған қатпен тен. Керемет мінекей. Тура осы сіздерге келетін мақал. Бір ұпай сізде. Төлеубеке апа. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға. Ұстаздан да олағат. Бір тәртіпті тәрбиелі елде адам болса, жібі дүзу, бір жолмен жүретін, бір тоға дейтін адамдар. Сол адамдар болса, содан олаға талса. Әйтеуір жастарымыз үшін біздің тәрбие мектебі бола бермек. Бір ұпайсыз де? Иә. Yeah. Егеу хан апа. Жалғыз жүріп жол тапқанша көппен адас. Қабылдаймыз. Бір ұпайсыз де? Төлеубеке апа. Атаның сөзі ақылдың кені. Бір ұпайсыз де? Егеу хан апа. Халық берік қамалың, ойлағаның амалың. Халықты былай бірлікке, халықты ынтымақтастыққа ұйымдастыра білген әрекетте тәрбие ғой. Сондықтан мен қабылдағым келіп отыр. Қабылдаймыз, бір ұпай сізде. Халық айтса қалт айтпайды. Халық айтса қалт айтпайды, иә. Бір ұпай. Егеу хан апа, кезек сізге келді. Заманына қарай адамы. Заманына қарай адамы. Қабылдаймыз. Өйткені осы тұрған кейіптеріңіздің өзі дәлелдеп тұр осы мақалды. Бір ұпай сізде. Төлеубеке. Ащы да тіл, тәтті да тіл. Тілге кетіп қалған жоқсыз ба? Тілге кетіп қалдым ба? Иә. Yeah. Тілге кетіп қалдық, иә. Yeah. Ренжімейім алмасаңыздар. Егер мақал болмаса, 9 ұпаймен біз тоқтатамыз. 9 ұпай жинапсыз. Мен ба? Иә. Yeah. 8 мақал мәтелі айтыпсыз. 9 деген жақсы ғой, 9-да тоқтайшы. Жақсы. Егеу хан апа, сізде мақал мәтелі бар ма? Үлгі анадан, үйрену баладан. Керемет. Тамаша. Бір ұпай. Тағы да бар ма мақалыңыз? Шығады ападан. Мақал ғой, көпті сөкпі, ақты төкпі. Ұлағаты бар бойында бұл. Айтқан ал міне әжелеріміздің арасында бәсеке пайда бола бастады, әрине. Халық ұлы кемеңгер, елде нәрсе жоқ демеңдер. Біткен қазына халықта. Енді бұл жерде сіз апа рахмет, тақырыптан тағы ауытқыдық. Сондықтан осы 10 менен тоқтаған дұрыс сияқты. Ал жарайды. Ал бірінші кезеңіміз аяқталды осымен. Егеу хан апамызда 10 ұпай, Төлеубеке апамызда 9 ұпай, Раушан апа өкінішке қарай 2 ұпай. 2 ұпайда екінші кезеңде жинақталу керек болады сізге. Төле апа, мына ойын кәдімгідей тартысты өтіп жатқан сияқты. Төлеубеке ханым өте бір белсенді сияқты, бүйтіп қолын алып жатыр, жаңа мен айтатын едім, бүйтетін едім деп. Ойын өте әсерлі болып отыр. Біріншіден, екіншіден мына көріп отқан көрермендер тамсанып отқан шығар сіздерге. Мына әжелер 80-нен асқан, 70-тен асқан әжелер мынандай болып тұрғанда бізге ұят екен дегендей. Сондықтан осы тұрған тұрыстарыңыз құтты болсын. Жеңіске жете беріңіздер. Ойнымызды әрі қарай жалғастырамыз. Екінші кезең білгірлер. Бірінші кезеңнің жеңімпазы Егеу хан апа, яғни қазір ұяшықты таңдауды сізден бастаймыз. Одан кейін осы реттілікпен Төлеубеке әжеміз, одан кейін Раушан апамыздан сұрап отырамыз. Асыл бізге 6 түрлі тақырыптар жасырады. Әр тақырыптың өзінің атауына сәйкес сұрақтары да бар. Міне ол 101 жұмбақ, яғни сіздерге жұмбақ жасырылады. Нақты жауабын табуларыңыз керек болады. Кино және әуенде киноға қатысты, музыка я саундтректер сұрап жатамыз. Тұрақты сөз тіркестерін, яғни өзіміздің сол ұмыт болған немесе кейде мән мағынасын түсіне білмейтін тұрақты сөз тіркестерін сұраймыз. Тәуелсіздік тұғырым, биыл міне тәуелсіздіктің 30 жылдығы, 30 жылда қабылданған заңдар, жетістіктер, өзіміздің тұлғаларымыз жайлы сұрақтар келуі мүмкін. Көне сөздер көмбесі, ұмыт болған сөздеріміз бар я бізде. Соның мән мағынасын ашасыздар және де ғылым айдыны. Ғылым айдынында енді медицина, астрономия, физика, химия кез келген саланың сұрағы келуі мүмкін. Сонымен Егеу хан апа, сізден бастаймыз. Және де бір ескертетін шарт бар. Екінші кезеңнің қорытындысы бойынша кімнің ұпайы аз болады, сол ойынды осы сол кезеңде тоқтатады. Келістік қой, а? Келістік. Егеу хан апа, қай ашық? Мен енді көне сөздер
көмбесін таңдағым кеп тұр. Көрек, асайық. Алағыс, алағыс дегеніміз алағыс не? Алағыс деген енді бір қалып демес кішкене нәрсеге тұрақсыздау адамды айтады. Бұл өз қашанда алағыс адам. Мұның сөзінде де тұрақ жоқ, ісінде де тұрақ жоқ деп. Көрек. Сөзінде көп тұрақ жоқ, пәтуасыз адам дейді. Бәрекелді, бір ұпай сізде. Тамаша, Төлебек апа, қай ашық? Тұрақты сөз тіркестері. Тұрақты сөз тіркестері. Сартабан болды тіркесінің мәні. Әбден жүріп, жүргеннен ешқандай нәтиже шықпай, сартабан болып қайтты. Яғни нәтижесіз жол ғой, сәрекет нәтижесіз болғаны. Енді бір мағынасы бар еді. Тағы бір мағынасын ашсақ. Сартабан болып деп, менің ойлауымша, пайымдауымша, жүрген ішіне нәтиже шықпады, сартабан болды деп ойлайым. Көрек. Дұрыс болмаса, іштен етпес. Сартабан болды, жұмысқа шынықты, әбден төселді. Қабылдай алмаймыз. Раушан апа. Тұрақты сөз тіркестері. Тұрақты сөз тіркестері. Көрек. Тұяқ серіппеді. Сізге бір ұсыныс айтқанда қабылдамадыңыз. Бастар кезде әрбір істі аяқтамады, тұяқты серіппеді деп айтады қазақта. Қабылдамады. Оның негізі түп нұсқасы сәл басқаша ойланыңыздар. Біз түп нұсқаны қозғап отырмыз. Қарсыластар, Төлебек апа. Ұйықтады тұяқ серіппей. Тұяқ серіппейді дегеніміз, енді шамасы келмей қалды деген мағына. Оған ешқандай, қандай бір нәрсеге шамасы келмей, сол енді алдыңғы нәрсесімен өзімен өз тынық қалды деген мағына береді, деп ойлайын. Көрек жауабын. Оянбады қыбыр етуге шамасы келмеді. Иә, сіздікі дұрыс, қабылдаймыз. Бір ұпай сізде, Төлебек апа. Жарайды, жақсы. Егеухан апа. Яшық. Мен көне сөздер көмбесінде ұмыт болған бір жарым сөздерді айтсам бола ма? Болады. Енді ұмыт болған жоқ, бірақ кішкене ескіріп көнелік болған. Мысалы, көнек деген атау бар қазақта. Көңғап деген атауы бар, талыс деген атауы бар, сосын жанай деген атауы бар, ирек деген атауы бар, үскі деген атауы бар, жалбағай деген атауы бар, желқом деген атауы бар, мысалы. Қолқа деген атауы бар. Енді осылардың әр қайсысын талдап, мағынасын айтып бер десеңдер, сол бір оншақты сөзді айтып беруіме болады, талдап мағынасыңыз. Сіз қазір көне сөздер көмбесінде сізден бір сөз сұрайық, сіз сол сөздің мән мағынасын талдап бересіз. Жақсы ма? Жақсы. Көне сөздер көмбесі. Жабық дегеніміз не? Жабық дегеніміз енді түңіліктің жабығында айтады. Адамның сырының жабығында айтады, ешкімге айтпайтұғын. Енді сосын киімінің жабығында айтады. Қазіргі кейбір балаларымыз кішкене ашық-шашық киініп қояды ғой. Сосын ақылдылардан кішкене сақтанып жүру үшін, сосын сырдың жабығын айтады, ешкімге айтпайтұғын. Сосын жабық деген дәл сөздің өзі, дәл атауына қарағанда кигіз үйдің жабығын жабық дейді. Мына туырлық пен екі туырлықтың бүйтіп айқасып келген арасын жабық дейді. Көрек. Сонда енді әртүрлі сөздер қайсысын айтып отырғанын кім біледі? Киіз үйдің үзік пен туырлығының жапсарласқан тұсы, жабықтың мән мағынасын бәрін ашып беріңіз. Егеухан апамыз көне сөздердің бір энциклопедиясы екен міне, көрдіңіз ғой. Тамаша, Төлебек апа, не дейсіз? Тұрақты сөз тіркесі. Көрек. Сонымен кетейінші көне сөздерді апай тұрғанда тұрақты сөз тіркесі. Борақтай тонды. Тон ғой да, ана тон. Тонды. Апа, сізге жол бердім. Раушан апа, Егеухан апа. Борақ дегеніміз енді қалың тонды айтып тұрған мағынасы ақылданады. Адам тоңбайтұғын,
Борақ деген со, киімнің атауы сияқылды. Ол қандай киім? Ол енді борақ деген, борақтай тонды дегеніміз. Неден жасалады, Егеу ханапа? Өзі жылы, өзі мақты киім. Терден, терден жасалған тон ғой. Қазақта мынандай сөз бар. Немене, тоғыз қабат торқадан тоқты шақтың терісі артық дейді. Сол сияқылды, енді анау борақ дегеніміз сондай бір өтпейтін ненің атауы. Терісі мықты деп айтқыңыз келіп тұр ғой. Сонда оның жылылығы мықты. Енді абайда айтады ғой, «Чиденмен тонға баттап киген малшы тер сая тура қарауға шыдамай сырт айланды» деп. Сонда сол ана киімнің қалыңдығын айтып тұр. Көрейік. Терісі қатты, төзімді, берік дейді. Сол ана «Чиденмен тонға баттап киген малшы» деген. Тамаша, бір ұпай сізде. Кезек Раушан апамызда. Раушан апа, сіз 101 жұмбақ алайық. Қарсыластарыңызды көрдіңіз ғой. Кәдімгідей ұпай жинақтап жатыр. Сізге де жинақталу керек. Бұл үйдің жоқ дұрысы бала тұрар бұрышы. Киіз үй ма? Киіз үй деп ойлайсыз. Енді қарсыластар демей қойсақ болатын шығар да? Киіз үй. Дұрыс, бір ұпай сізде. Бәрекелді. Кезек бізде Егеу хан апамызда. Егеу хан апа, көне сөздер көмбесін таңдай бересіз ба? Иә, көне сөздер көмбес. Көрейік. Көне сөздер көмбесіндегі әрбір сұрақ Егеу хан апамызға ұпай әкелуде, байқасақ. Қылқара. Қылқара деген енді өте әдемі қара нәрсені айтады. Жылқының құйрығына келеді қылқара дегенің. Сосын жалпы қара нәрсені, өте қатты қара нәрсені айтатын болу керек. Егеу хан апа, сіз кіл қара дегенге ойысып тұрсыз. Түсі қара екенін білдік, бірақ ол сол түсі қара не болуы мүмкін? Нақтырақ. Кіл қара деген енді адамның шашында айтады. Кіл қара. Нәрсенің өңін айтады кіл қара деп. Кіл қара деп айтады оны. Бұлдың өңін айтады, мынау кіл қара. Жылқының өңін айтады, бұлдың өңін айтады деп қалды. Нәрсенің өңі ғой. Кіл қара деген өте қара деген мағынаны беріп тұр. Көрейік. Асыл мата, үстімде бір пешпетім қылғарадан дейді халық әнінде міне. Иә, жаңа бұл деді ғой. Бұл деп қалды. Бұл мата синонимді сөздер. Сондықтан бұл дегеніміз мата деген сөздің синонимі. Бір ұпай сізде. Рахмет. Ал Төлеубек апа. Тағы да тұрақты сөз тіркестері. Тұрақты сөз тіркестері. Мойынсерк болды. Мойынсерк. Адамның мойны мәңгі өзіне серік қой, сол сондай серік болған ғой. Осы мойын серік деген сөз сонау 20-шы одан бергі жылдары кеңінен қолданылған. Сонда не нәрсе бұл мойын серік деген? Нені меңзейді? Айрылмас серік па, айрылмас дос па, не айрылмас? Біз қазір мынаның жауабын таппасақ, бәріміз мойын серік боламыз. Мәссаған. Егеу хан апа. Мойын серік дегеніміз енді адамменен үнемі жалғас бірге болатын дүниені айтатын сияқты. Ақыл кеңес, ақылы, өзінің ұстанымы, білгірлігі, адамның негізі айланып келгенде ұстанымы, мойын серік, білгірлігі. Ұстанымы, бірлігі, бірлесуі. Бірлік деген сөз деген сияқылды. Көрейік. Бірігіп, ортақтасып жұмыс істеді. Міне, осы мойын серікті табу үшін бәріміз мойын серік болдық міне. Егеу хан апа, бір ұпай сізде. Бәрекелді. Раушан апа. 101 жұмбақ. 101 жұмбақ. Біреуіңіз көне сөздер, біреуіңіз тұрақты сөз тіркесі, біреуіңіз 101 жұмбақ. Әркім өзінің сүйіп дүниелері бар, иә. Жастық шақта қар орман қартайғанда ағарған. Ал. Аспы. Бас, шаш, иә. Көрейік. Шаш, дұрыс, бір ұпай сізде. Егеу хан апа, сұрақтарымызды аяқталуға жақын. Соңғы мүмкіндік, соңғы ұяшықтарды таңдаймыз. Мен көне сөздер таңдаймыз. Көне сөздер, ал, көрейік. Көне сөздер таңдаймыз. Егеу хан апамыз кәдімгідей көне сөздерді айта жөнеледі екен. Ақ қаптал. Ақ қаптал. Ақ қаптал деген кәртейген әбден, ағарған, ескірген, көнерген дүниелер, ежелден айқын болған дүниелерді айтамын. Халыққа белгілі ақ қаптал деген, әйгілі. Халыққа белгілі, әйгілі.
яғни адамға қатысты, халыққа айгылы деп отырсыз. Көрейік. Көпке танымал, беделді кісі. Бәрекелді Егеухан апа, бір ұпай сізде. Төлебек апа, соңғы яшық. Тәуелсіздік тұғырым, тәуелсіздіктің 30 жылдығы болайын деп жатыр. Үлкен мереке. Көрейік. Мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы қай жылы қабылданды дейді? 2005 жылы, 2000 жыл, 2004, 2002. Бұл бағдарлама аясында көптеген музей, тарихи ескерткіштер кәдімгідей жаңарып қалған еді. 2000 жыл деп ойлайсыз, қарсыластар не дер екен? Раушан апа, Егеухан апа, мәдени мұра. Мәдени мұра 2005 жылы қабылданған жоқ па? 2005 дейсіз, 2000 дедік. Раушан апа, сіз не дейсіз? Бір жауап нұсқасын 2000 деп ойлайсыз, көрейік. 2004 жылы қабылданған екен біле жүріңіздер, иә? Раушан апа, опай бізде қалды. 101 жұмбақ. Көрейік. Сіз өзіңіз қорқып таңдайсыз ғой, ашықты. Шыр көбелек айналар, беліне жіп айналар. Жіп айналар. Иә, Раушан апа? Кес. Білесіз сіз оны. Шыр көбелек айналар, беліне жіп айналар. Ұршық қой? Көрейік. Айтым ғой, сіз тереңнен ойланып қадың мүндей сұрақтың бәрін қиын қабылдап жатырсыз. Ұршық, бір ұпай сізде. Жиыны 5 ұпай жинадыңыз. Міне, осымен екінші кезең аяқталды. Десе де, үшінші кезеңге өткен әжелеріміз ол Егеухан әжемізбен, және де Төлеубике әжеміз. Раушан апа, енді 5 ұпай аздық етеді. Сіз өзіңіз тереңнен кәдімгідей ойланады екенсіз, иә? Кейде шапшаңдық жетпей қалды ма деп ойлап қалдым сізге. Ойын жайлы пікіріңіз қандай? Және де есте қалған сұрақ қайсы? Есте қалған сұрақ болғанда, мына қазақта айтады ғой, сөзің ісіңмен ұласысын деп. Мына сіздер керемет осы жобастаста, сіздер сөзді бастадыңыздар. Енді сол ісін ұласатын мына біз ғой, қарапайым халықпен жұмыс істейтін мына жаңағы мақал мәтелдерді осы халыққа енгізетін. Және де өзіңіз сол дәстүрді дәріптеп міне қол өнермен де айналысады екенсіз, иә? Біз енді өзімізді кемпір деп айтуға қоя алмаймыз. Бағана бір кісілер намыстанып отыр. Неге? Кемпірдердің сөзінің мағынасын түсіне білмейді қазақтар. Менің құрдастарым кемпір десең ренжиді. Пір дейді, иә? Пірден кем, кішкене ғана кембіз. Кемпірден өте қасиетті сөз. Сондықта үйде отырған қарапайым кемпірмін мен. Сон жанында бірнеше кемпірлер бар. Мына қазақы қойдың жүні. Қолмен басамыз, мынаның өзіне құр осы шаптың өзіне қаншама ем шипа болады. Мына ер адамдардікі бір, әйел адамдарға жаңағы шапка, нәски, мынандай шұлық, осы бәрі қол өнері. Енді жаңағы киіз басып отырмыз. Оның сыртында ер адамдар қазір терілеп отыр. Мына жайнақ деген ауыл терілеп отыр. Сол өзіміздің қазақы өнер кәсібімізді көтергіміз. Соған жайлап қана бастап отырмыз. Әжелеріміз аман болсын. Рахмет Раушан апа сізге. Әжелеріміз аман болсын. Төлеу апа, міне ойын өте тартысты өткен секілді. Әсіресе Егеухан апамыз бен Төлеубике апамыздың арасында. Раушанға айтарым, сізге рахмет біздің де еңбегімізді бағалағаныңызға. Еңбектеріңіз жансын, иә, халқымыз өзінің қазынасына жолығып, қарық болсын дегім келеді. Қарап отырсаңыздар, мінекей Егеухан апаның ұпайы 16, Төлеубикенің ұпайы 10. Төлеубике ұпайына, осы 10 ұпайға өзінің ұстаздығының несін арқасында жетті. Ал енді Егеухан апайға келетін болсақ, үлкендігінің арқасында 16 ұпай жинап, мінекей қазыналы адам екенін бүкіл әлемге, бүкіл елге паш етіп тұр. Олай болса, міне біз үшінші кезеңге Егеухан апамызбен, Төлеубике апамызбен өтеміз. Құрметті көрермендер, міне үшінші кезеңге де келіп жеттік. Үшінші кезең кім жүйрік? Бұл кезеңде экранға қанатты сөз, не мақал тіпті жұмбақ жасырылуы да мүмкін. Сөйлемнің толық нұсқасы берілмейді, тек кейбір әріптері ғана ашылады. Ал сіздер қалған сөзді табуларыңыз керек. Түсінікті ғой,
Бізде екінші айналымда ұпай саны жоғары болған Егеухан апамызда басымдық бар, яғни алғашқы сұраққа өзі жауап бере алмаса ғана Төлеубеке апамыз жауап береді. Ал қалған екі сұрақта қарсыластар дегеннен кейін барып, кім бірінші басады, сол батырманы басады. Дайымыз ба? Олай болса, ең алғашқы бұл нақыл сөз десек те болады. Жүсіпбек Аймауытовтың сөзі. Егеухан апа. Тәрбие бас асыл, жас. Енді бұл кісіге сәл кішкене не берейік. Өйткені ана өтір арқылы. Тәрбие басы тіл. Тәрбие басы тіл. Егеухан апа, тіл. Көрейік. Міне, тәрбие басы тіл. Төлеубек апа, бір ұпай сізде. Ал екінші сұрағымыз мынадай. Бұдан басталады міне. Егеухан апа, Төлеубек апа сізге көрініп тұр ғой, негізінде. Б, сосын екі әріпті сөздер бар міне. Бес әріпті сөз бар. Төлеубек апа? Балалы базар, баласыз үй қу назар. Екеуіңіз бірдей айттыңыздар, сондықтан ұпайды екеуіңізге де берейікші. Бір-бір ұпайдан. Ал, жарайды. Ал, міне, балалы үй базар, баласыз үй қу мазар. Бәрекелді. Ал, үшінші сұрақ. Адам басталады, Егеухан апа. Бұл мақал. Егеухан апа, Төлеубек апа. А. А әрпі бар, Ж, Ғ әріптері бар. К, Ң әріптері, Б, Н әріптері бар. Жақсылығы ананың, келешегі балаңның. Аха. Егеухан апа, басыңызда не тұр сіздің? Ақ. Мен ақ жаулығы ананың. Балаға не жабамыз үстіне? Ақ жаулығы ананың. Ақ. Ақ. Балаға түнде жатарда не жабамыз апа? Ақ көрпесі баланың. Ақ көрпесі баланың. Ақ көрпесі баланың. Көрейік. Ақ жаулығы ананың. Ақ көрпесі. Ақ көрпесі баланың. Баланың. Ақ көрпесі баланың. Есеп екі екі. Ал, шешуші сұрақ. Бұл жұмбақтың шешімі алты әріптен тұрады. Және де барынша жылдамдық танытып айтуға тырысайық. Жұмбағым надай. Онда әке шешем тұрады, ата әже бауырым бәрі бірге қосылып бір ұғымды құрады. Отбасы. Басайық. Отбасы дедіңіз. Төлеубек апамыз айтты отбасы деп. Көрейік. Отбасы деді, дұрыс отбасы. Отбасы. Бәрекелді. Бір ұпай сізде. Есеп 2-3. Сіз жақсы ойын көрсеттіңіз. Екі ұпай бірақ төртінші кезеңге өткізбейді. Түсіңіз ғой, ары қарай біз Төлеубек апамызбен. Неге? Есеп 2-3. Мен риза емеспін оған. Егеухан апаймен таласатын кіммін мен? Үшінші кезеңіміз аяқталды. Есеп 2-3 өте тартысты өтті десек те болады. Екінші кезеңмен қорытындысы бойынша бізде Егеухан апамыз көш бастаған. Үшінші кезеңде бізде Төлеубеке апамыз көш бастады. Сондықтан да ойынның ережесіне де біз ара тұра өзгеріс енгізіп тұрамыз, Төлеу апамыз. Яғни сіздерді де екеулеріңізді де төртінші кезеңге өткіземін. Төлеу апа, осындай шешім қабылдаған дұрыс болды ма? Әрине дұрыс болды. Біздің қазақтың мына кемеңгерлігін осыдан ақ байқауға болады. Ұпай санынан Төлеубеке жеңіп тұрса да, қазағымыздың салт-дәстүрін сақтап, ізеттілік көрсетіп, мен не бетімменен Егеухан апаны шығарып жіберіп, өзім соңғы мәреге барамын деп, өзі бас тартып,
мен кетемін дегеннен біз қимастықпен екеуін қатарынан төртінші кезеңге шығарып отырмыз. Рахмет сізге Төлеубике. Мынау біздің көрермендерімізге де бір жақсы керемет ұлағатты үлгі көрсеттіңіз. Рахмет, менің жасыма кеп 80-де сенде селкілдеп тұр осы жерде. Төртінші кезең асыл қазына. Міне, төртінші кезең асыл қазына. Бір ғана сұрақ, біздің қазынамыз, яғни сандығымызда бір зат жасырылған, сол затты сіздер табуыңыз керек. Кім табады, сол ойынымыздың жеңімпазы болады. Сұрақ мынадай. Сандығымызда жасырылған зат қазақ халқының ертеден бүгінге өшпей жеткен қолөнерінің бірі. Астарында үлкен тәрбие жатқан өнер түрі әлі күнге ел санасынан өшкен жоқ. Соңғы жылдары халықтың қайта қызығушылығын оятып, күнделікті қолданысқа кеңінен қайта ене бастады. Көмек ретінде айтар болсам, әжелері қыз келіншектерді ысырап қорлықтан тыйып, үнемділікке үйретеді. Бұл не? Сандықтың ішінде не жасырылуы мүмкін? Төлеубике апа, Егеухан апа. Ою? Ою деп ойлайсыз, иә? Мінекей, жаңа Дәулет айтып кетті ғой, үнемділікке де баулыйды деп. Құрақ көрпе ме? Құрақ. Құрақ деп ойлайсыз, иә? Үнемдейді ғой. Қазақтың өнердерінің барлығыдағы қолдан жасалады. Құрақ. Құрайды ғой, қалған киімнен болсын, бір нәрседен болсын. Құрақ дегенде береке бар дейді. Жүннен жем иіреді. Үй болсаң да құраңдар дейді. Жүннен арқан иіреді, арқан есет, теріден киім тігеді. Қазақтың енді қалып қойған дүниесінің барлығы қазір қайтадан қолға алынып жатыр ғой. Дәл қайсысын айтып жатқанын қайдан білейік? Енді өзіміз оюды оямыз, құрақ та құраймыз, ұрчық иіреміз. Барлығын қолдан жасаймыз. Енді сол негізгі сөз ысырап болды, құрақ деп ойлайсыздар. Арқан есеміз мысалы. Сонымен сандықтың ішінде жасырылған затты ою және құрақ деп көрейік. Құрақ. Иә, құрақ. Бәрекелді. Дұрыс. Дұрыс, дұрыс. Құрақ құрау, қалдық қалдырмау. Ертеде киім кешек тігушілер қалған маталардың қиықтарын бір кәдеге жаратуға тырысып, олардан әр түрлі бұйым жасаған. Сөйтіп, құрақ құрау өнері келген. Асыл, рахмет, міне осындай тың ақпараттарымен бөлісіп жатыр. Құрақты енді екеулеріңізде таптыңыздар. Өте бір тартысты ойын өтті, сондықтан білесіз бе, жүргізуші ретінде мен сіздерді бөліп жармай, екеулеріңізді де асыл қазына естелік сыйлығымен және де дипломмен марапаттаймын. Енді ойын жайлы, Егеухан апа, ойын ұнады ма? Төлеубике апа, қысқа да нұсқа пікірлеріңіз, иә? Бұл асыл қазына дегеніміз қазағымыздың ұмыт боп бара жатқан, кейбіреу көзде, көңілде болса да көзге көрінбейтұғын асыл дүниелерін қайтадан халықтың арасына кеп, әсіресе қазіргі өсіп келе жатқан жастарымызға насихаттап жатқан, бұл әгі әнеміне шоу ойындардан көріп, қазаққа, қазақтың ұрпағына өте тиімді, пайдалы бағдарлама деп оған мен. Бұл асыл қазынаны өте жақсы көріп тұрмын. Со жақсы көргендіктен де келдік, әйтпесе 80-нен асып селкілдеп жүргенде жарысқа қатысатын шағы емес. Бірақ жастардың осы мына жасап жатқан еңбегіне рахметімізді айтайық, батамызды берейік, бір ауыз лебімізді білдірейік деп келіп тұрған жайымыз бар. Өнерлерің өсе берсін, асыл қазынамыз ары қарай жасырыны тағы да жарыққа шығып, өмірде толықсын, жастарымыз барлығын білсін, үлкендеріміз ұлағатын аямасын деген келеді. Бәрекелді, сіздерге рахмет. Еңбектерім жемісті болсын. Осындай жасыңыз 81-ге келіп, уақыт тауып, бізге осы көрермендерге пайдалы ойын болсын деп, келгеніңізге рахмет білдіремін. 100 жасаңыз, сіздің жасыңызды бізге берсін. Төлеубике апа. Енді елімізді ел қылатын, халқымызды халық қылатын ұлттың ең бір асыл қазынасы ол ана тілі.
ана тілінің аясында өткізіп отырған асыл қазына деген хабар өте орынды. Қазіргі заман талабынан да туындап отыр деуге болады. Жаңағы ұмытып қалған сөздер, біздің ата-бабамыздың, жаңағы 20-шы ғасырдың, анау өткен ғасырлардың қойнауында жатқан сөздердің бәрін қопарып, халыққа қайрадан беріп, тірілтіп жатқандарыңыз, ана тілімізді тірілтіп жатқандарыңыз бұл біздің. Тіліміз, жеріміз, асыл қазыналарымыз өзімізбен мәңгі бірге болсын деп айтамын. Мынау Егеухан апай сол шет елді шет жайлап жүріп, елім-ай деп жүріп, сол жерлерге ел басына күн туғанда қолтығындағы баласы мен қолындағы бір баласының тамағын алып кеткен тек тұрпақтарымыздың бұл жалғасы ғой қазір. Жалғап келе жатқан. Сол Егеухан апамыздың осы ойынға қатысып, осы қазынамызға, асыл қазынаға қатысып, жаңағы біз білмеген, біз естімеген сөздердің мағынасын ашып бергеннің өзі бізге үлкен мектеп. Сол шет жайлап жүрсе де ата-бабаларымыз тілін ұмытпапты, ділін ұмытпапты. Қазақ еліне, қазақ жеріне қарайлап отырыпты. Бір күні тәуелсіздік келеді ау. Бір күні еліме, жеріме тәуелсіздіктің ақ таңы атады ау деп. Тәуелсіздіктің ақ таңы атқан кезде тәуелсіздік дейміз, еркіндік дейміз, азаттық дейміз, бостандықтың ақ таңы атқан кезде бостандық таң атты деп. Қазағым көріңдер деп Қазақстанға атпасын тіреген тек тұрпақтың ұрпағы бұл кісі. Сонда сол кісілердің жалғасы, жалғастырып келе жатқан көпір сияқты бізге. Бәрекелді. Осы жаңа асыл қазынамызды жалғап келе жатқан. Сондықтан да сіздің алдыңызда бас иемін. Рахмет. Бас иемін. Сіз аман болыңыз, жасаңыз, бірақ тақтан түспеңіз, атқа да мініп жүрсіз. Таққа да мініп жүрсіз, жазып та жатсыз, айтып та жатсыз. Соның бәрін қабылдап, қабыл алатын біздің ұрпағымыз болсын деп бата берем. Біздің ұрпақтарымызға Алла сана берсін деп тілек айтам мен. Осыларды оқитын адам, осы бағдарламаны көретін балаларымыз болса екен деп дейміз ұстаз ретінде. Көріп, осыдан нәтиже шығарып, барлық асыл қазыналарымыз қайтып келсе екен. Рахмет сізге. О мен десең маған берейін бата саған. Бастаған істерің жақсы болып, құтты болсын қадам. Қасқа тамыр біткенше таршылық көрмеңдер, мұзға бидай біткенше мұңшылық көрмеңдер. Істерің жалғаса берсін, асыл қазынадарың барлығы асыл қазына түгел жарыққа шығып, халықтың зердесіне жетсін. Төлеу ханым, ойын жайлы қысқада нұсқа пікіріңіз. Аузы дуалы апамыздың берген батасы қабыл болсын. Халқымыздың қазынасы берекелі болсын. Ал мына жастарға, өскелең ұрпаққа үлгі болған сіздер 100 жасаңыздар. Бағдарламамыздың шашпауын көтеріп, келгендеріңізге үлкен рахмет. Рахмет сіздерге, ал сіздерді марапаттайтын сәтте келіп жетті міне. Асыл қазына телевизиялық интеллектуалды жобаға белсене қатысып, мемлекеттік тіл мен мәдениетті дамытуға қосқан үлес үшін Егеухан Мұхаммеди қызы сізге табысталады. Және де асыл қазына естелік сыйлығы, сонымен қатар жастар театрына 2 адамдық сертификат, яғни немереңізбен, шөбереңізбен бара аласыз. Және де екінші ойыншымыз Төлеубике Мыңжасарова марапатталады. Ұрпағыңызбен мың жасаңыз. Мынау асыл қазына естелік сыйлығы, және де жастар театрына 2 адамдық сертификат. Құтты болсын марапатыңыз. Айғанымдай әжесінің өнегесін көріп, тәрбиесін алған Шоқан өз қатарының алды. Қазақтың маңдайына біткен жарық жұлдызына халық мақтанышына айналды. Мұхтар сынды қазақтың маңдай алды. Бір туар азаматтары да әженің тәрбиесін көрген, әженің алақанынан тілеп ұшқан. Рахмет асыл, қазыналы қарттарымыз аман болсын. Қариясы бар үйдің дариясы бар дейді атам қазақ. Көріскенше күн жақсы. Достар, біздің YouTube арнамыздан асыл қазына бағдарламасын тамашалаңыздар. Каналымызға жазылып, лөпіл басып, пікір қалдыра отырыңыздар. Жаңа шығарылымдарын өткізіп алмас үшін астындағы қоңыраушаны басуды ұмытпайық.